Ұстай бермей енді үйлен енді. Мә, ақ жаулықты үмітің бар шығар. Жұғысты болсын. Ал апа, өзіңіз ашасыз ба? Ал, бісміллә деп ашыңыз, абайлаңыз. Маңдайдың қыздары білесіз ғой, өзіңіз де сіңліңіздің. Ал, маңдайынан сүйіп, таңдайынан түкіріп қойыңыз мінекей. Ал, мынаны өзіңіз ұстатып қойыңыз. Бәрекелді. Берік бауырым қайда? Берік қайда? Бар ма? Тағы біреуін әкеліп кеткен жоқ па еді? Билеп бар, билеп бар. Көңілім әрқашанда таза болды. Берік бүгіннен бастап меніменен бажа болды. Ал, бажа болған құтты болсын. Рахмет. Ал, айналайын аталар, кезегімен аталар, келін келіп түскенде аталардан баталар деген. Келінге бата керек, батаның сақалы бар, ата береді дейді ғой. Барсыздар ма? Келіңіздер. Сақалы жоқ болса да келіңіздер. Сақалы бардың құқы құқы ғой. Ал, көке келіңіздер. Мына жерге жақындап. Ой, бауырым, жақындаса келіннің қасына. Әбден үркіп тұрсын деп. Жеңгелер жақындап үйретсеңіздер. Бері тұрыңыздар, көке. Мына жақындаңыздар, тез. Амангелді көкеміз бар ма? Батаға келіңіздер. Бата көпті кетпей кәнекей. Құрметті тауайын өмірлік, мынау келіннің аяғынан дейді ғой. Мынау келіннің аяғы құт болсын, мынау жетімдер ауылына. Елдері сау, екі жас бақытты болсын, өссін, өссін, өз қатарларын болып, көп жүре берсін. Ал, тойға жиналған көпшілік, той бәрімізге ортақ, құтты болсын, мына екі жас бақытты болсын, өмірлі шүбірлі болсын, ойнап күліп, аман есен ортамызда жүре берсін. Тойларымыз құтты болсын, ағайындар. Және келін құтты болсын. Рахатын көр, келіннің баланың рахатын көр. Келін мен бала осы кісілерге айтқан істер, неғылып, бақытты болсын. Ал, құрметті ағайындар, мына